Bir bul, vakit degen atlarda alıp karandaşı. Айтуга да акшам мистер кулакка да жагымды. Ары, мағына жагынан да қазақ тілін сабақ беретін майқан ата айтқандай, бұлар жоғары идеалистер. Мұндайлар өз атын кәдімгідей мәнерлеп көтеріңкі дауыспен айтады. Ал енді айтуға да естуге де қолай сезімдер болады. Өзге түгіл өзінен де намайдақ. Әттең, қолда келсе таманда өзгертіп, мен де әдемі аттардың біреуін ендем алар едім. Жуырда мен газеттен оқыдым. Құтайлардың ат қоюы қызық болады екен. Бала 5-6 жасқа толғанша оның тәуелді аты болмайды. Ортаншы кенжем, сүйкімдім, жұпарым деген шартты атаулармен атап жүреді. Ал бала есі кіріп 5-6 жасқа толғаннан кейін бала өзіне қандай есім ұнаса, сондықтан да бала. Міне, әділдік деген осы. Жарайды, өткенге өкініш жоқ дегендей, істің турасына көшелік. Менің атым Қожа. Сәлем жақсы. Көңіл күйің тамаша ғой. Ия, қарашы. Сен мына не екенін білесің бе? Бұл лагерге жолдама. Біз лагерге баратын болдық. Ал сен Әне, анау иттерді көріп тұрсың мен? Иә, көріп тұрмын. Сол иттерді тартып кел салуға сен қожеке алда қалып. Өй, мұны саған кім берді? Байқарып апай берді. Айтқан апай қайда? Мына! Тоқтат!
Ant dursun. Yine beni bastın. Özüm dememişsin. Boğulma. Hey müdür! Buna sulamışsın. Me! Me! Versin! Uy görürüm ki. Bak bak bir. Sana ne oldu sultan? Bir şapırak lan var mı? Bir. Tartımda nerede tanıdık? Şimdi kalayda senin derin aktarmı? Bu, şuna.